Армысың қазақ. Интернетте нағыз есімін айтпай, өзін Соқаман, Поқаман деп атап қойған азамат ұзақ, ұзырақ әңгіме айтыпты. Есімі Соқа, Ман, Пука, Ман деп қойып қойыпты. Мына жерге қойып қоям. Енді соның сөздеріне кірісейік. Шетінен отырып жауап берейік. Сөзін былай бастапты. Сорлы ай дейді. Енді сөзді талдайық. Сорлы ай дейді. Дұрыс айтасың. Қазақты айдың сорлатқанына бірнеше ғасыр болды. Кеше қазақ ай көрдік, аман көрдік. Есқайда есірке, жаңайда жарылқа деуші еді. Айға. Қазір оны айта алмайды. Күнді тіптен ұмытқан. Ал күн болса қазақтың ұлы түсініктерінің бірі. Мына жарық дүниенің негізін қалаушы, ұлы заңдылықтың, ұлы жүйенің бірі күн. Күннен біз еш нәрсе сұрамайтымыз. Айдан сұрайтымыз. Сұрай алмай қалдық қазақша. Себебі ай сорлатып тұр. Моланың басына ілініп кетті. Көрінген мекеменің басына қадалып қалды. Ал жанды көкте тұрған ай өзінің дәрежесінен төмендеп қазақ қазір айға қарап сөз ете алмай қалды. Күнді ұмытты. Сорлы ай. Одан ары былай дейді. Жаңағы Соқаман, Пукаман. Ежелде дейді, Ган мен Дон деген тайпа болған екен. Солар қосылса Гандон бола ма депті. Оны неменеге сұрап отырсың, шешімін айтып қойыпсың ғой. Гандон деп. Біледі екенсің, оны неменеге сұрап отырсың. Ал соқалар Гандон туралы жақсы біледі. Міндетті түрде біледі. Гандонсыз тірілігі жоқ олар. Не күндіз, не түнде. Ал қазақтың ұлы дүние танымында Гандон деген түсінік жоқ. Одан ары қарай былай дейді. Одан ары қарай біздің Соқаман, Пукаман былай дейді. Котақ деген сөзді теріс оқысаң, каток, сонда каток. Катқан оқ деген маганама. Каток орысша каток тебу депсің. Сен не қазақтың сөздік қорында ерекше дыбыстар бар екен, соның біреуі Қ екен, білмеуші ме едің не? Ол сөзді еттік жоқ, жаза бер, бауырым. Ал қазақтың дүние танымында ер адамның ендігін арналған бірнеше атау бар. Адамның өсу жасына байланысты айтылады. Есеюіне байланысты айтылатын сөздер бар. Қазақ бір сөзге қатып қалмаған екен. Ал енді сенің айтып отырған қатқан оқ деген мағынама деген сөзіңе келетін болсақ, түсіндірейін. Иә, бұл ер адамның 12 мүшесінің біреуіне жатады. Ұлы түсінік. Ол оқ сияқты атпайды деп ойланып отырсың ба? Онда түсіндірейін. Ер адам аналыққа қарай 10 миллилитр ұрық жібереді. Соның әрбір миллилитрінде 2 миллион аталық болады. Өмірге бала болып келемін дейтін. 10 миллилитрменен 2 миллионды көбейді. Бір кеткенде қанша өмірге асығып келемін деген ұрпақ жіберетін анықтап нақтыла. Енді сол аталық ұрық, аналық ұрыққа кетер кезде сағатына 30-40 км жылдамдықпен ытқып шығады. Сол уақытта кейбір аталық ұрық жаңағы жылдамдыққа шыдамай, мына жарық дүниеге келе алмай қалады. Оғытсың ба? Ал енді кейбір аталық ұрықтар сол жылдамдыққа шыдамай басынан кетеді. Есалаң болып қалады, көкмей болып қалады. Өмірге келе жатқандағы ақпараттардың тең жартысынан айырылып қалады. Шешім қабылдай білмейтін жетесіз топас болып өмірге келеді. Түсініп отырсың ба? Әлде мына менің айтқан сөздерімді естіп поқыт ете жібердің бе? Қазақ аталық ұрықты қанаттандырып, оқ құсап аты жібереді. Бүткіл жылдамдыққа шыдап,
Аналықты тербетіп, өмірге не сәби, не нәресте, не перзент, не ұлан болып келеді. Поқыт ету үшін мына жарық дүниені сасылып жіберу үшін келмейді. Сенің миың шайқалған. Шайқалғандығы сондай. Қазақтың ұлы дүниетанымынан безіп кеткенсің баяғыда. Өзгенікін аңсаумен өмір сүріп жатсың. Есіміңді таңдаған кезде, есің дұрыс болса, дұрыстап таңдап алмадың ба? Ағайын туысыңа бардағын айт. Мен бүгіннен бастап сукаманмын, мен бүгіннен бастап пукаманмын деп айт. Себебі сенің мына қойған есімің, сенің бүгінгі жеткен, бүгінгі шешім қабылдаған дәрежеңе сәйкес келеді. Әрі сука, әрі пука. Одан ары қарай дәл осы сөзді дәлелдейтін сөз жазасың. Көт тері соқсаң, төк. Сонда тышатын болсаң, боғыңды төгума депсің. Дұрыс айтып отырсың. Көт деген сөзді орап айтсаң, төк деген сөз шығар. Нәжісіңді шығаратын жер. Көт. Бірақ сен орнын ауыстырып алғансың. Сенің болмысыңда жатқан нәжістің барлығы, сенің болмысыңда жатқан қазаққа деген пейіл боқ болып аузыңнан шығып жатыр. Сен қазақтың ұлы дүниетанымын келе кетіп, соны қайтсем де құртам деп жан алып жан берісіп отырсың. Айтқан сөзіңнің барлығы осырық сасиды, бұқыт етіліп, айтқан сөзіңнің барлығы боқ сасиды. Қанатты сөздерді жазу қолынан келмей ма не? Қолынан келетін азаматсың ғой сен. Қанатты сөздер жаза алатын азаматсың ғой. Жаны бар, ақылға сыйымды қанатты сөздерді жазуды үйренсің. Әбейірлі болуың үшін, райлы болуың үшін. Ұғыстар ма, құрметті оқырмандарым, айтқызбайтын сөзді айтқызады кейбір қазақтар. Азаматтар ат жалын тартып, мен қазақтың ұлымын деп, қазақ деген ұлылықтың даласында өмірге келіп, қазағын ұмытып кеткен азаматтардың осындай сөзін оқыған кезде бүткіл болмысың аласапыран болып кетеді. Амал қанша? Сукалар мен пугалар толып жүр. Есімдерін өздері таңдап алып, мен сукамын, мен пукат етемін. Қай жер арқылы тұшу керек екенін ұмытып қал. Аузынан тұшып, аузымен пукат етіп, сука болып өмір сүріп жатыр. Амал қанша сондай уақыт деп уақытты келе кете алмаймыз. Амал қанша сондай заман деп заманды келе кете алмаймыз. Амал қанша сондай жатыр пайда болды, сондай аталық ендік пайда болды деп айта алмаймыз. Бұл сол кісінің, сол пенденің өзінің жеке басына тиесілі сәтсіздік. Себебі аузыменен пукат етіп, аузыменен тышып, қазақты таптағысы келіп, қазақтың дүниетанымын таптағысы келіп, бар жан дүниесімен күресіп жүрген пенде. Ал менің арманым қазақ дүние танымы дегенде ішкен асын жерге қоятын, ұлан болып туған қазақтар. Күнде көргім келеді. Сау болыңдар.